Сәлем, қыздар! Менің есімім Асанова Айнұр, мен Фаберлик компаниясында старший директормын. Бүгінгі менің 2019-дағы бірінші каталогтағы заказым келді. Бұл заказдар менде өткен коллекция, өткен жылдардағы коллекцияның киімдері. Осы каталогта бізде өте арзан бағамен, скидкамен беріп жатыр, почти 90% скидкамен. Міне, мынандай киімдерді біздер 1500 теңге, 1600 теңге, 2500 теңгеге алдық. Мына кофтаны небары 939 теңгеге алдық. 1500-ның, 1600-дің киімдері. Мына куртка, 15 000-ның курткасын біз небәрі 5000 теңгеге алдым мен. Міне, көріп көріңіздер, өте керемет. Бұл акция әзірде жүріп жатыр. Бұл акцияны қарау үшін сіздер так корзинаға киім салып, оформить етіп, промо шаг 2 дегенге кіресіз. Акция распродаж, ликвидация прошлых коллекция одежды, обуви, аксессуаров дегенге кіріп, сол жерден бере аласыздар. Өте керемет акция, үлгеріңіздер.